Іскерлік журналистика, қаржылық сауаттылық тақырыбында өңір журналистеріне семинар тренинг өтті. Шара түркітілді журналистер қорының ұйымдастыруымен өтті. Семинар тренингке Маңғыстау және Жаңаөзен телеарнасының аймақтық газеттер, ақпараттық портал, квазимемлекеттік сектордың баспасөз хатшылары, республикалық телеарналардың меншікті тілшілері, әділдік және өркендеу әлеуметтік қозғалысының жастары мен белсенділері қатысты. Қатысушылар алдында сөз сөйлеген түркітілдес журналистер қорының президенті Назия Жоямергенқызы тренингтердің мақсаты өңірлік журналистердің қаржылық сауаттылығын арттыруға бағытталғанын айтты. Биыл еліміздің алты өңірінде қазақ тілді журналистерге арналған семинар тренингтер мен вебинарлар өткізілді. Атап айтқанда, тренингтер Атырау, Қызылорда, Ақтөбе, Шымкент, Түркістан қалаларында өткен болатын. Осы алты қалада қазақ журналистердің қаржылық сауатын аша отырып, қазақ қоғамын дамытуға бастайтын жоба. Жоба шеңберінде қазақ журналистер интернет алаяқтық, оның алдын алу жолдары, жалпы қаржылық алаяқтықтың түрлері қандай, қалай сақтануға болады, фишинг, интернет фишинг деген бар, солардың бәрін үйренді. Сонымен қатар жасанды интеллектті журналистикада қалай пайдалануға болады. ChatGPT-ден бастап, Gemini-ңіз бар, басқа жобалар бар, жасанды интеллект бар. Және әлеуметтік желілерді дамыту, мысалы YouTube канал, қазір монетизация мәселесі, бос ниша таңдау, сонымен қатар монетизация, жалпы визуализация, аудио, видео монтаж, осының бәрін бір күнде біз алты қала бойынша үйрететін боламыз. Халық банкының Маңғыстау облысы филиалының директоры Нұрлыбек Сейдахмет интернеттегі алаяқтықты алдын алу жолдары туралы түсіндіріп өтті. Сондай-ақ, бұл жоба арқылы қаржылық институт бірінші кезекте өңірлік бақ өкілдерінің қаржылық сауаттылығын арттыруды мақсат ететінін айтты. Осындай іс-шара арқылы банк өкілдері мен журналистер арасында сенім және тығыз қарым-қатынас орнайды деген үмітте екенін тілге тиек етті. Бүгінгі банктің өнімдері, интернет өнімдері, цифрлық өнімдері артқан сайын елімізде алаяқтықты артып жатыр. Бұлардың ең күресетін, алаяқтықпен күресетін тиімді жолдардың бірі, бұл алаяқтықтардың іс әрекеті туралы, олар қалай шабуылдар жасап жатыр, олар қандай әрекеттер арқылы сіздердің қаржыларыңызға зиян келтіру мүмкін туралы бүкіл халыққа, елге ақпарат беру. Ол ақпаратты кім арқылы береміз? Ол ақпаратты әрине журналистер арқылы. Сондықтан түркі тілдес журналистер одағымен бірігіп, Халық банк бүгінгі алаяқтармен қалай күресу керек, олардан сіздерге сілтеме келген кезде сіздер қандай қимыл қолдану керек, немесе өздеріңіздің күнделікті қолданып отқан қолдарыңыздағы телефондарыңыз болсын, немесе жұмыстағы компьютерлеріңіз болсын, немесе басқа да қаражат көздеріңізді қалай сақтау керек туралы толық ақпарат беріп жатырмыз. Іскерлік журналистика ашық дерек көздерімен жұмыс, инфографика, постер, презентация, YouTube рейтинг және монетизация тақырыбында медиа тренерлер дәріс оқыды. Ал семинар тренингке белсенді қатысқандар қатарында әділдік және өркендеу қоғамдық қорының өкілдерін айтуға болады. Журналистерге, басқа да баспасөз қызметкерлеріне өте пайдалы шара болды. Өйткені бүгінгі таңда жасанды интеллектті пайдаланып білу, оны медиада қолданып білу өте өзекті мәселелердің бірі. Сондықтан осындай шараларды көбейтіп, осындай журналистика болсын, басқа да баспасөз қызметкерлеріне болсын, осындай шаралар көбейсе екен. Аталған іс-шара тікелей журналистерге қатысты болды және өз мәресіне жетті, өте жаңа құнды ақпараттарға толы болды. Сонымен қатар өз басым әділдік және қоғамдық қорының атынан келіп тұрғаннан кейін біздің тікелей қоғамдық қордың мақсаты да дәл осындай, яғни әділеттілікпен күресу болғандықтан осы жерде де аталған шарадан біз өте жаңа құнды ақпараттарды ала отырып, қазіргі таңның заманына сай жаңа технологияны дамыту жөнінде өте құнды ақпарат алдық. Жасыратын жоқ, соңғы кезде елімізде алаяқтық деректері көптеп тіркеліп отыр. Осы ретте алаяқтық пен қаржылық сауаттылық сияқты мәселелерді қамтуға бағытталған іс-шаралар өткізу өзекті болып отыр. Осылайша қазақстандықтарды алаяқтан қорғап, журналистер арқылы олардың қаржылық сауатын арттыру қолға алынды. Семинар тренингке қатысушыларға алғыс хаттар мен естелік сыйлықтар табысталды. Айта кету керек, келесі жылы өзге қалаларда семинар тренингтер сериясын өткізу жоспарда бар. Майра Болжанова, Нәдіржан Спандияр, Дидар.